Мына жуаны үстіп ашып аламыз. Міне дәл осылай жуаны ашып аламыз. Жуаны үстіп ашып аламыз да, сосын мына жерден бүйтіп ойып кесеміз. Міне жуаны ашып алдық, ойып кесеміз. Сосын мына зубочистканы аламыз. Зубочистканы мына жерден бүйтіп тесеміз. Әр жерінен осылай тесеміз. Міне сосын мынаған мен істеп қойдым қазір. Мынаған саламыз да, мынаның үстіне мед құйып қоямыз. Мед өзі тамшылап тұрады мынадан. Әдемі сироп шығады. Көрдіңдер ме? Мынау жасап қойған міне. Жаңа көрсеткенім, кейін мынау жасап қойған. Мына ішіне тамып тұр. Қане көрдіңіз бе? Тамып тұр. Мынау кәдімгі сироп міне. Мед емес мынау. Міне кәдімгі сироп шығып тұрған. Бұл жөтелген мыңда бір ем екен. Бұрын аптекадан сироп алатын едік, қазір жақсы. Осыны ішсең, өзім жөтеліп жүрдім да, осыдан жақсы болдым. Міне тамып тұр.